Мен жоқтайге тоқалына келіп той жасапты. Қызылордалыға кел, көпшіліктен ақыл-кеңес сұрап отыр. Сырласу. Дәрішіп өле салғым келеді. Бүгін менде ешкімге ұқсамайтын тағдырымды көпшілікпен бөлісіп, жеңілдеп алғым келеді дейді Алмажан есімді әйел. Бүгінде үш қыз. Екі ұлды тәрбиелеп отырған Алмажанның күйеуі ойламаған жерден үйіне тоқал әкеп астан-кестеңін шығарыпты. Жолдасым Талғат қыз көнімде соңынан қалмай 2 жыл жүгірген. Саған үйленбесем өлем деп не бір тәтті сөздерін арнап, менен бұрын әке шешемнің іш бауырына кіріп, сеніміне ие болып, ақыры өзіне қаратып алды. Ол кезде мен университеттің 3-ші курсында оқимын. Ағам үйленіп, Астанаға еншісін алып кетті. Әке шешеме келін керек деп қоймай шаңырақ көтердік. Мен келгенде Талғаттың үйі өте жұпыны тұратын. Атамыз 13 ағайынды болған. Әбден таршылық көріп, осы күнге жеткен ғой. Аядай ғана 3 бөлмелі временкада тұрады екен. Онда да үйдің фундаменті жерге кіріп кеткен. Тепкішексіз үйге кіріп кете бересің. Құдай-ау, қандай жерге келдім деп ешкімге көрсетпей жылап алатынмын. Өзім қаланың қызымын. Ауылдың өміріне 3 жылда үйренісе алмай ажырасып кетім келіп жүрдім. Кейін бірінен соң бірін 2 қызды босанып алдым да ауылдың көлгеліне барып шықтым. Біз үйленген кезде Талғат жұмыссыз еді. Мен қызметке тұрғанда жалғыз күйеу баламның бұлай жүргені жарамас деп әкем оны ішкі істер департаментіне, күзет басқармасына кіргізіп қойды. Ауылға барып келіп жұмыс істеу қиын ғой. Мына тұрған көлікті міне бер. Жендерім жайып жүрмесін деп үйде тұрған Opel Vectra-ның кілтін ұстата салды. Содан бастап жағдайымыз оңала түсті. Үйлену тойымызға менің нағашыларым бір сиыр, өз ата-әжем бір сиыр берген. Содан қорамызға шыр бітіп, екі сиырымыз бір табын болып, аузымыз аққа жарып, берекеміз кірді. Бұрынғы көпе хананы бұзып, орнына 9 бөлмелі 2 қабатты үй тұрғыздық. Ішін дүниеге толтырдық. Қазір ауылдағы адамдардың бәрі Меңдібайдың үйіне қаланың қызы келіп бақ болып келді деп айтып отырады. Жасырмаймын. Мен өте ерке келін болдым. Енем жайлы. Сиырды да өзі сауа салады. Тірлікке де пысық. Жасын ғой. Түнімен бала емізіп шықтың. Асықпай тұра бер деп айтып қойған. Күйеуім табыс тауып, енем сөзімді сөйлеп тұрған соң мен семірмегенде кім семірсін? Әр баланы босанған сайын 10 килодан қосып отырдым. Қазір баяғы талдырмаш денелі, ұзын шашты Алмажан жоқ. Дәу олмаға айналғанбыз. Бірақ көңілімде, пейілімде жас кезімдегідей, үйдің тірлігін ұршық шайырып әкеттім. Балаларымның киімі таза, қазаным асулы. Қонақ келсе бір өзім бәрін ептей аламын. Арасында мектебіме барып сабағымды беріп келемін. Бір қарағанда 4 құбылам түгел, бақытты ел сияқтымын. Кешеге дейін өзімді бақыттымын деп келген. Сөйтсем, менің сүйген Талғатым бірнеше жылдан бері көзіме шөп салып жүріпті. Талғаттың қызметі осы жылдар ішінде әжептәуір жоғарылады. Қазір бір басқарма басшысының орынбасары. Қызметі қоғамның тыныштығына тікелей байланысты болған соң ерте келіп, кеш келетініне, кейде қаладағы пәтерде қонып қалатынына күдіктенбейтінмін. Сөйтсем, бұл қаладан бір қатынды тауып алып, сонымен әмпе-жәмпе болып жүрген екен. Алмаш, саған айтатын әңгімем бар деп Талғат бар шындықтың бетін ашты. 3 жылдан бері әлгі әйелмен байланысқанын, қазір одан бір жасар қызы барын, енді әлгі әйел өзіне үйленуін талап етіп жатқанын көзімді бақырайтып қойып жеткізді. Еркекпін ғой. Ақмақтық жасап осындай жағдайға душар болдым. Шегінерге жол жоқ. Арада бала бар. Саған білдірмей-ақ қояйын деген. Мен әйгілеп, әулетіңмен таныстырып, қызыңның барын жария етпесең басқаға темінде кетемін. Қызыңды өмір бақи көрмейтін боласың деп шарт қойып отыр. Ағасы кәнбәда істейтін. Ол да қарындасыңды алмасаң ісім сенімен болсын деп ескерткен екен. Басқа малым жоқ. Үйге келіп кішігірім құдай жасауымыз керек деп тұр. Мына жағдайдан кейін қан қысым көтеріліп, ауруханаға түсіп қалдым. Кеуім деп сеніп, асты үстіне түсіп келген адамымның опастығынан кейін өмір сүргім келмейді. Сөйтіп уыстап дәрішіп, асқазанымды күйдіріп, әлі ауруханада жатырмын. Ал бұл уақытта кеуім әлгі әйелді үйге әкеліп, әке шешесімен таныстырып, ағайын қасып беріпті. Артынан қызын құшақтап, тоқалын жетектеп қаладағы пәтерге кетіп қалыпты. Алмаш, айналайын, 5 баланың анасысың, бәйбішесің. Талғаттың бір айыбын кешіріп, кеңдігіңді көрсет. Сенің орның біз үшін бөлек. Үйде, дүниеде сенікі. Қайтейін, іштен шыққан шұбар жылан болды. Құдаларға да қарайтын бетіміз жоқ. Біз оны осындай бала болсын деп өсірдік пе? Мен үшін бір ашуыңды бер. Балаларың үшін басыңды көтер деп ата-енем ауруханаға келіп кешірім сұрап кетті.
Bir iki balam bolsa kiyimnin osunday opastığına şıdamay jetektep alıp kete salar edim. Kızımnın ülkeni biyıl 15'ke toldı. Kimge siyem? Qayda barım? Men munda atayenemnin babın jasap, ülken üydün otumen kirip külmen şıkıp jürüm gerek de, qaydağı biru kalada kiyimnin tapkan şıp jep jata mı? Mına kıyın jadaydan kalay şağarımdı. Kimden aqıl sorarımdı bilmeye oturmın. Dostlar, bizden kanalga yazılıp, like basıda umutpağınızdar. Kelesi şığarılımdar tek kana sizler üçün.